армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар сіздермен бірге Мақпала Субайқызы және Шырын Қожбанова. Дохадағы мұнай өндірісіне қатысты кездесу сәтсіз аяқталды. Оған 17 мемлекеттің өкілі қатысқан. Мұнай экспорттаушы елдер ұйымының құрамына кірмейтін Қазақстан, Ресей, Әзербайжан, Мексика және Оман мемлекеті де бұл кездесуден қалған жоқ. Алайда тараптар мұнай шығару көлемін тұрақтандыруға байланысты ортақ шешімге келе алмады. Себебі өзара келісімнің Иранға қаншалықты қатысы болатындығы туралы мәселе кездесудің тиімді аяқталуына кедергі болды. Өйткені Иран өкілі Дохаға бармапты. Осыдан кейін Сауда Арабиясы елі ОПЕК мүшелері толық жиналмайынша қандай да бір құжаттарға қол қоюдан бас тартты. Олар осыған дейін өз елдерінде көмірсутекті өндіру көлемін тәулігіне 4 миллион баррельге дейін жеткізу туралы айтқан еді. Мұнай өндіруші елдердің кеңесіне қатысушылар маусым айында Венада қайта бас қосқан. Мұнай экспорттаушы елдер ұйымының штаб пәтерінде кездесіп, қара алтынның көлемін тұрақтандыруға байланысты мәселені талқыламақ. Дегенмен мұнай нарығы сарапшыларының пікірінше, Катардағы келіссөздердің сәтсіз өткендігі, шикізат бағасының кезекті рет құлдырауына әкеліп соғуы әбде мүмкін. Кездесудің қорытындысы бойынша біз қосымша кеңеске мұқтажбыз деген тоқтамға келіп, маусымда басқосуға келістік. Мұндай шақырту көлемін тұрақтандыру тиімді болуы мүмкін, бірақ оған осы нарыққа қатысушылар, оның ішінде Иран мен басқа да мемлекеттер бұл үрдіске қатысса ғана бір шешімге келе аламыз. Эквадорда болған жер сілкінісі құрбандарының саны күннен күнге артып келеді. Соңғы мәлімет бойынша табиғат апатынан 272 адам көз жұмған. Қаралы тізімде Колумбия мен Канада азаматтары бар. Ал жараланғандардың саны 2500-нан асады. Жүздеген тұрғын үсті-түссіз кеткен. Зілзала күші 7.8 балға жетті. Барлығы қирап қалды, атыс шабыс болғанға ұқсайды. Менің жасым 74-те, мұндайды көрген емеспін. Туған қаламның мына кейпін көріп қатты қынжылып отырмын. Мәселенің екінші шеті бар. Жерасты дүмпуін пайдаланған 100-ге тарта сотталушы Манаби провинциясында түрмеден қашып кеткен. Қазір олардың 30-ға жуығы ғана қолға түсті. Кейбіреуі өз еркімен келген. Өзгелерін тәртіп сақшылары іздестіріп жатыр. Қазір елде төтенше жағдай енгізілді. Зілзаладан кейін елде 180 жерасты дүмпуі тіркелген. Брюссельде зұлымдық пен лаңкестікке қарсы шеру өтті. Оған бас аяғы 7000-нан астам адам қатысқан. Жергілікті тұрғындарға қолдау көрсету үшін көршілес Франция мен Нидерланд азаматтары да барыпты. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Негізі нәсілшілдік пен зорлық-зомбылыққа қарсы шара Бельгия астанасында 22 наурыздағы шабуылдардан кейін бірден ұйымдастырылуы тиіс еді. Алайда елде қауіп сейілмегендіктен билік оны кейінге шегерген болатын. Енді міне лаңкестік әрекеттер кезінде қаза болғандардың жақындары және осы шабуылдар салдарынан жапа шеккендер жиналды. Оларға 160 түрлі діни ұйым және партия өкілдері қосылды. Біз зұлымдық пен лаңкестікке қарсымыз, сол үшін де мұнда жиылып отырмыз. Қоғамымыздың ауыз бірлігі мен ынтымақтастығын сақтап қалғымыз келеді. Еуропалық қауымдастықта түрлі діни конфессия және қауым өкілдері бар. Олар бір-біріне құрмет көрсетіп келеді. Және бұл Еуропаның ең асыл құндылықтарының бірі. Біз оны жоғалтпауымыз керек. Баршамыз бірігіп лаңкестерге қарсы тұра аламыз. Үш апта бұрын елде есеңгіреткен қастандыққа дін себеп емес, соны дәлелдеу үшін осында жиылдық. Дін адам өмірін бағалайды. Бейбітшілікті қолдауға шақырады. Бұл шеру Бельгия жұртшылығының бейбіт өмірді таңдайтынын көрсетеді. Соңғы оқиғалар халықты қайғыға батырды. Алайда біз татулықта өмір сүргіміз келеді. Шеру қатысушылары биржа алаңына дейін жүріп өтті. Мұнда Брюссель әуежайы мен метросындағы үш апта бұрынғы жарылыстар құрбандарына арналған мемориал орналасқан. Жиылған жұрт шабуылдар кезінде көз жұмған 32 адамды бір минут үнсіздікпен еске алды. Брюссельдегі шабуылдардан кейін нәсілшілдік пен зорлық-зомбылыққа қарсы халықтың бірігіп отырған аса маңызды. Өйткені кейбіреулер бұл жағдайды пайдаланып, алауыздықты қоздыруы мүмкін. Кез келген партия өкілі лаңкестікке қарсы тұруы керек. Негізі бастапқыда Брюссель полициясы шеруге қатысатындар саны екесе көп болады деп күткен. Сондықтан шаһардағы қауіпсіздікті де күшейтті. Жұлдыз Атагелдиева, Жанна Тернс, Жомарт Ахметов, 24 кезет, Бельгия, Брюссель.
Жерорта теңізінде 400-ден аса мигрант суға кетті. Марқұмдардың дені Сомали азаматтары. Мысырдан шыққан олар 4 қайықпен Италияға бет алған. Құтқарушылар тек 29 адамды ғана құтқарыпты. Биыл жерорта теңізі арқылы кәрі құрлыққа бас сауғалаған босқындардың саны 100 мыңнан асып кеткен. Олардың 400-ден астамы қауіпті саяхат кезінде көз жұмған немесе жоғалған деп саналады. Америкалық саясаткерлер мен сарапшылар еліміздің даму стратегиясын қызу талқылауда. Қазір олардың назары 5 институционалдық реформаны жүзеге асыру жөніндегі 100 нақты қадам мен нұрлы жол бағдарламасы ауып отыр. Ұлттық қауіпсіздік кеңесі, мемлекеттік департамент және ақыш сауда министрлігінің өкілдері, алдыңғы қатарлы аналитикалық орталықтардың мамандары жобалардың жүзеге асу барысын саралап, экономиканың даму бағдарымен танысты. Ақштағы Қазақстан елшілігі ұйымдастырған жиынға қауіпсіздік кеңесі хатшысының орынбасары Азамат Әбдімомынов қатысты. Олар қатысушылардың барлық сұрақтарына жауап беріп, бағдарламаларды іске асыру жоспарларымен бөлісті. Шетелдік тарап еліміздің инвестициялық мүмкіндіктеріне ерекше қызығушылық танытты. Қазақ елі маңызды мақсат қоя біледі. 100 қадам осы мақсатқа жету жолындағы нақты жоспар. Ел президенті бағдарламаларды жүзеге асыруға барлық мүмкіндік бар екенін әрдайым айтып отырады. Қазақстан өкілдерімен кездесіп, экономиканың даму бағытымен танысу мүмкіндігіне ие болдық. Мұның барлығы біз үшін өте маңызды. Хабарымызды жалғастырамыз. Еліміздегі ауылдардың 40% спорт нысандарымен қамтылмаған. Бүгін мәжілісте бұқаралық спортты дамыту мәселесі талқыға түсті. Депутаттар шетелде миллиондап ақша жұмсап, оқытылатын жас футболшылардың жайын айтып сынға алды. Толығырақ тілшіміз баяндасын. Ауладағы жаттығу құралдарын Арыстанбек мырза бүгін мәжіліс төріне орнатқан. Тіптен темірде ұршықша ерілетін жауырыны қақпақтай, білектері тоқпақтай жігіттері де жинаған. Сірә спорт тақырыбында сөз саптамас бұрын депутаттарға дене шынықтырудың пайдасын іс жүзінде көрсетуді көздеген болар. Сонымен күн тәртібіне қойылған басты тақырып бұқаралық спортты дамыту. Халық қалаулыларын алаңдатқан жайттардың бірі еліміздегі ауылдардың 40%-ның спорттық нысандармен қамтылмағаны. Енді ол спорт залдары жоқ, ауылдағы балалар ертең қалай спортпен шұғылданады? Ол ауылдағы халық қалай спортпен айналысады? Осы мәселе қалай шешіледі? Арыстанбек Мұхамедиұлы түйткілдің түйінін тарқату үшін облыс әкімдері қомақты қаржыны футбол командаларына емес, бұқаралық спортты дамытуға бөлу керек деген пікірде. Футбол демекші, 2009 жылдан бері Қазақстан Бразилия футбол академиясына әр 3 жыл сайын 25 жасөспірімді жібереді. Ол үшін жыл сайын 100 миллион теңге жұмсалады. Бірақ осы уақытқа дейін академияның бітіргендерін жартып, жетістікке жетпеуі депутаттар наразылығын туғызып отыр. Біз тек қана Бразилия мемлекетімен ғана шектеліп қоймауымыз керек. Біз қазір былай шығарғанда анализ жасап қарасақ, ең футболды жақсы дайындайтын мемлекеттер ол Германия мен Нидерланд мемлекеттері. Біз қазір әрине мақсатымыз көбірек сол мемлекеттерге біздің жастарымызды жіберуіміз керек. Немесе сол мемлекеттерден біз жаттықшыларды шақыруымыз керек. Министр мырза мектептердегі дене шынықтыру сағатын 3 сағатқа дейін жеткізуді ұсынып отыр. Ал депутаттардың бірсыпырасы тіптен жаттығуды ауладан бастау керек деген пікірде. Үкіметтік сағатта көп ұзақ талқылаудан кейін ұсыныстар даярланды. Сол ұсыныстардың жобасы даярланды. Соны министрліктер бірігіп, кей жағдайда министрлік арасында және жергілікті билік арасында түсініспеушілік болып жатады. Сол механизмдерді дұрыстасақ, бұқаралық спортты дамытамыз деген үміт болады. Министрдің айтуынша, былтырғы жылы еліміздің 26% тұрғыны, нақтырақ айтсақ, 4,5 миллион халық спортпен шұғылданған. Министрліктің көздегені бұл көрсеткішті 2020 жылға дейін 30%-ға жеткізу. Асқарбек Қазанғап, Жандос Битабаров, 24 кезет, Астана. Атбасарда тасқыннан төнген қауіп сейіліп, үйлер қалыпқа келтіріліп жатыр. Апаттан зардап шеккен тұрғындарға 3 миллион теңге жоқ өтемақы төленген. Естеріңізде болса, осы айдың басында Жабай өзені арнасынан асып, жаға жақын орналасқан 30 шақты үйге су кірген болатын. Тақырыпты тілшіміз Дамир Берікұлы толықтырады.
Тасыған өзен сабасына түсіп, қауіптің беті қайтқан соң жабайды жағалай тұрғын істепкен атбасарлықтар қазір жаппай өз баспаналарына оралды. Үйлерінің маңайын тазалап, судан келген зиянды қалыпқа келтіруде. Айта кетейік, олар осыдан екі апта бұрын қауіпсіз жерге көшірілген болатын. В этом году так не было сильно. Биылғы тасқын ондай күшті болған жоқ, Құдай сақтап аман қалдық әйтеуір. Келесі көктемде бұдан да күшті әзірленіп, мүлдем апат болмаса деп тілейміз. Су биыл біздің жертөлемізге ғана кірді. Әкімдіктен өтемақы алдық. Дегенмен апаттың аты апат. Өзенді жағалай тұрғызылған бөгеттің бір шетін 8-ші сәуір күні су шайып кетті. Абырой болғанда адамдар алдынғы басқа жерге көшілгендіктен көп шығын келе қоймады. Одан қалды құтқарушылар мен әскерилер дереу әрекет етіп, қаланы үлкен қауіптен аман алып қалды. Облыстан 40 миллион облыс әкімі берді. 39 миллион осы өзіміздің местный бюджеттен берілді. Соның бәрін техникалар жалдап, кісілер күні-түні жұмыс істеп, соның бәрін істедік. Қолдан келген қаншама үйлерде судан апаттан әйтеуір аман сақтап қалдық. Бір 13 үйге су кірді шамалы. Соларға материалдық не көмек берді. Кімге 100 мың, кімге 150 мың. Жергілікті билік өкілдері алдағы 2-3 күннің ішінде қаланы толық қалыпқа келтіреміз деп отыр. Қазірдің өзінде су шайған жерлер тегістеліп, сол маңайда тазалық жұмыстары жасалуда. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Ақмола облысынан 24 кезет. Түркістандық оқытушы жанармайсыз жүретін көлік құрастырып шығарды. Темір тұлпар сағатына 130 шақырым жылдамдықпен тоқтамай жүре алады. Өнер тапқыштың туындысын тіпті экспоға жер көрмек. Халықаралық қазақ түрік университетінде сабақ беретін ұстазын құрастырған көлігі несімен ерек? Тілшіміз баяндасын. Көшеде жеткіген шағын көлік көпшілік назарын өзін еріксіз аударады. Өйткені айналасы тереземен қапталған машина күн көзімен қуаталатын қондырғы күшімен жүреді. Шағын болғандықтан орнынан жылдам қозғалады. Сондықтан кейбір машиналардың өзі қуып жете алмай қалады, дейді өнертапқыш. Бұрыннан да машиналар істеп қалдық, бірақ оны мында технологиясын жақсы істеп қойдық. Даха жаңадан істесек даха жақсыдан істейміз. Шағын көліктің ішкі салонында салқында тұрғыштан бастап барлық қондырғылар орнатылған. Тіпті артқы жағын көрсетіп тұратын мониторы да бар. Айналасына 8 бірдей күн көзінен қуат алатын қондырғы орнатылған. Олар батареяны қуаттайды. Көлік сол тоқтың күшімен жүреді. Ал астыңғы бөлігі мүлдем өзгеше. Қолынан іс келетін оқытушы қосалқы бөлшектерді Қытайдан алып келгенімен өздері ықшамдап жасап шыққан. Машинаны құрастырғанда бірінші кезекте қауіпсіздік пен адамға ыңғайлы болу жағын ойластырдық, дейді ұстаз. Bu makineyi de expo için, makine ve betona meşalka. Bunlar ekoloji buladı. Benzin yemedi, sivit yemedi, hiçbir şey yemedi, künden zaret aladı. Оқытушы бұған дейінде бірнеше көлік құрастырған екен. Алдыңғыларында жіберген қателігімді мұнда қайталамауға тырыстым, дейді ол. Соңғысын жасауға шәкірттері көмектесіпті. Тоқтың күшімен жүретін көліктің сызбасында өздері жасап шыққан. Күн көзінен қуат алатын электромобиль сағатына 130 шақырымдыққа дейін жылдамдықпен жүре алады. Мұндағы барлық жағдай жасалған, тіпті жауын шашын мен қар жауып тұрса да айдап жүре беруге болады. Ал тағы да бір ерекшелігі кез келген адам жүргізе алады, өйткені бұның қозғалтқышы автоматты түрде басқарылады. Шағын болғаннан кейін кез келген жерге қойып кетуге болады. Егер бұның бойындағы күннің көзінен алатын қуаты бітіп қалса, оны кәдімгі тоқтың күшімен толтырып алуға болады екен. Қарапайым оқытушыдан дәріс алған студенттерді өз бетінше күн көзінен қуат алатын қондырғымен жұмыс істейтін бетон қарғыш құрылғы құрастырып шығыпты. Ол 3 минутта 50 литр бетон араластырады. Бұл бетон мешалқыны біз шет жаға жерлерде қора қопсық салған кездерде қолданыламыз. Бұның тиімділігі ауыл шет жақтарда свет болмаған жағдайда біз күн энергиясын алып, бұны қолданысқа қолдана аламыз. Бұны біз тоқтамай 24 сағат бойы бетон қарай аламыз. Өнертапқыштың ендігі арманы шағын электромобильдерді көптеп жасап, қарапайым адамдарға да бағасын қол жетімдету. Бастысы, шәкірттерімен бірге құрастырып шыққан шағын көлігі экспо көрмесіне келген азаматтарға сапалы қызмет ететініне сенімді. Қанат Жүнісбек, Ерболат Әбішұлы, Махамбек Мұрат, оңтүстік Қазақстан облысынан 24 кезет. Хабарымыздың соңында ауа райынан ақпарат. Алдағы күндері елімізде ауа райы тұрақсыз болады. Синоптиктердің болжам бойынша өткінші жауын жауып жел тұрады. Термометр бағаны 15-20 градусы көрсетеді. Салқын ауа райы шығыс өңірін ғана айналып өтеді. Мұнда күн ашық, жауын шашынсыз. 19 сәуірде Астанада көшпелі бұлтты. Күндіз кей уақытта жаңбыр жауады.
оңтүстік батыстан жел соғады 9-14 метр секунд. Түнде ауа температурасы 8-10 болса, күндіз 21-23 градус жылы болады. 20 сәуірде көшпелі бұлтты, кей уақытта жаңбыр жауады. Ауа температурасы күндіз 19-21 градус жылы болады. Әзірге айтарымыз осы, назарларыңызға рахмет.